Тұрды ма, ё-моё, арқам бит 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 бит, разминка жасап жібермей ма, бит, опана, бит бит бит, екі кішкене кішкене осы разминка жасап жіберіп, бүйтіп адамдар, подписчиктермен амандасып, бүйтіп кішкене бит, ема ема, қараңдаршы, қандай, ема, ойбай, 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 өйтіп өйстіп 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 разминка жасап жібереміз, короче. Так, енді өзім огородыма бара берейін енді, огородыма. И және де мында, и және де, о, ема, достар, қолыма не болған, қараңыздар, мен қолыма не болған? Қолым фиолетовый бірдеңке көгеріп кетті, қараңыздар, қол, айбай, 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 ай, ё-моё, ауырып кетті ғой, айбай, ё-моё, что за фигня, ё-моё, қолым деген ауырып жатыр, достар, қараңыздар. F5-қа бассам, мында қолым дым болып тұрған жоқ, бірақ былай F5-қа бассам, қайтадан мында көгеріп тұрған сияқты, айбай, кішкене ауырып жатыр ма, бірдеңке болып жатыр. О, все, достар, қойды. Достар, дәрігерге барып айтып келші, не болған, а то что за, білмеймін, не болып кеткенін. Қолыма қарашы, бір какой-то фиолетовый ма, бірдеңке көгеріп кетті ма, бірдеңке болып кетті. Қазір біз дәрігерге барып сұраймыз. Так, так, ассалаумағалейкум, дәрігер, мен сіздерге бірдеңке айтайын дедім. Қараңызшы, қолым деген көгеріп кетті, немене бұл? Ей, тупойсың ба? Білмеймін, бұл не екенін, что за фигня. Так, тоқтай тұр, тоқтай тұр, кішкене тексерейін. Так, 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 бұл деген сенде че-то бұл осы ауруды бірінші рет көрдім, ақтан аққа ұқсайды, бірақ фиолетовый танымақ па, бірдеңке. Короче, мында дым саған айта алмаймын мен вообще-то. Ей, мен тупойсың ба? Мен вообще-то немін ғой, кітапханада істеймін ғой, тупойсың ба? А, кешірім сұраймын, кешірім сұраймын просто. Так, окей, достар, тупить етіп кеттім. Так, енді жарайды, достар, енді өзіміздің огородымызды жасай берейік, огородымызды. Так, достар, біз огородымыз көріп тұрғандай өсіп кетті, дәу болып өсіп кетті. Енді осы огородты біз қазір жасайтын боламыз, то есть жасайтын боламыз дегенде, егіп тастайтын боламыз. Короче, достар, енді тезірек былай былай алып алатын боламыз. Мында карточка егеміз. Осы жолы, достар, урожай деген өте керемет болып жатыр. Огород просто, қараңдаршы, просто өте дофига бізде карточка, анау мынау өсіп жатыр, өте әдемі болып өсіп жатыр. Даже бізге қазір қыстыққа да жетіп қалады. Жақында, достар, қыс бастайын деп жатыр, и сол қысқа бізге дайындау керек. Сол себептен давайте лайктарыңызды басып кетейік. Давайте, достар, 2000 подписчикқа апарып тастайын, достар. Давайте, достар, 2000 подписчикқа өте аз ақ қалады, 2000 подписчикқа шына апарып тастайық, достар. Ендеше біз қазір үйге барамыз и, короче, демалатын боламыз. И және де, так, өте керемет. Так, ауа райы вообще керемет болып тұр. What the анау немене, ема? Достар, қараңыздар, аспанда какой-то бұлттың үстінде үйлер тұр, қараңыздар, достар, көріп тұрсыңдар ма? Тура біздің үйлер сияқты, ауылдағы үйлер сияқты, қараңыздар. Ема, что за фигня? Бұлттың үстінде үйлер тұр, прикиньте. Так, жо, не, күн басыма күн өтіп кетті ғой деймін, достар, мен че-то қуып кеттім. Давайте қазір үйге барып дем аламыз, қазір үйге барып кішкене дем алайық. Жарайды, достар, күн өтіп кетті ау деймін, күн өтіп кетті ау деймін. Давайте біз қазір кішкене мында дем алып аламыз. И және де просто білмеймін, достар, неге қолым деген фиолетовый болып кетті, қараңыздаршы, просто білмеймін неге екенін. Так, жақсы, онда, достар, біз қазір чего? Ту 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 ту, тамақтарымды салып қояйыншы мында. Айтпақшы, тамақтарым, анау мынау салып қояйын мында. И және де қазір мен мында кітапты оқиын. Че за бір, маған бір какой-то письмо келіпті екен, давайте оқиық, не дейді. Е, досым, мен ғой бай, үстінде бұлтты көріп тұрсың ба, соған келші, өтінемін, маған көмегің керек болып тұр, тез, дейді. Так, достар, мен че-то бүгін вообще дым түсінбедім, че за фигня? Бай, ана бай деген мындай өліп жатты емес пе? Құдай сақтасын, өліп жатты емес пе? И че за фигня? Так, жақсы, онда, достар, мен барамын, мен барамын. Бірақ, достар, сіздер да обязательно лайктарыңызды басып, каналға тіркеліп кетейік. Обязательно давайте каналға тіркеліп, қазір сіздер көріп тұрсыздар, білемін. Давайте лайктарыңызды басып кетейік. И мен анау аспанға баратын боламын. Ендеше, достар, ағаш қазамыз и соған баратын боламыз, короче. Так, достар, окей, қазып алдық. Давайте біз қазір мынау ағашты мындай жаққа айналдырамыз, и мынау жетеді ғой. Че-то, ема, қанша уақытын құрды, босқа қалсын ба сонда? Так, окей, достар, біз қазір осы неге баратын боламыз, ауылға. Че-то бір білмеймін, че за ауыл бұл деген, бұлттың үстінде дейді ма, бірдеңке дейді. Достар, давайте біз қазір соған, біз қазір аккуратно баратын боламыз. Давайте лайктарыңызды басып кетейік, арнаға тіркеліп кетейік. Давайте, кеттік. Ал, ух, достар, че за фигня мында? Білмеймін, не болып жатқанын, какой-то бір фигня болып жатыр. Достар, біз қазір соған баратын боламыз, короче, кеттік. Ал, пісімі қуа кетпесін болады дей ма? Үйімізде үстінде шошқа жүр ма, не, не, үйлердің ішінде шошқалар жүр, бастар ма, бір тупой ма, немене? Так, давайте, достар, көп созбай, көп сөз боқсы дейді ғой. Біз қазір тезірек үстіге мінейік. Ема, өзім таң, Ема, үстінде адамдар жүр, қараңыздар. Oh my, ема, обязательно бару керек қой онда. Ема, че там, неме, че то бірінші рет көріп тұрмын осындай ауылды біздің үстінде. Егер де сіздер де бірінші рет көріп тұрсаңыздар, давайте лайктарыңызды басып кетейік, енді комментарий жазып кетейік, бірінші рет көріп тұрмын деп. О, ема, блогын бітіріп жазады ғой. Кеттік. Ал біз қазір, о, чуть чуть қоя жаздадым ғой, ема, вот. Так, окей, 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 давайте үстіге мінеміз, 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 мінеміз. Так, аз ақ қалды, достар, аз ақ қалды. Ойбай, ема, ош, қоя жаздадық қой, ё-моё. Че то мынау тайғанақ екен ағаш деген. Так, ема, достар, жеттік. Так, о, о, ема, сәлеметсіз, сәлеметсіз бе? Так, сен ба, Дендрон деген? Сені біздің бастық үйінде күтіп жатыр. Тезірек бар, бар, тез бар, сен бастық күтіп жатыр. Так. Окей. А, айтпақшы, достар, о май, ема, достар, мен қоя жаздадым ғой. А, жоқ, ема, достар, қараңыздар, мен бұлттың үстінде жүрмін, бұлттың үстінде. Бұл, достар, арман ғой. Кішкентай кезімде арман еттім, ема, бұлттың үстінде жүруге бола ма өзі, жүруге бола ма деп. Оказывается, достар, бұлттың үстінде жүруге болады екен. Достар, қараңыздар, андай мен даже үйім көрініп тұр, үйім. Ема, қараңыздар, еще жарты денем тұр. Ма, бұлт деген беліме де келіп тұр ғой. Ема, менің үйім ма, тура менің үйім ғой. Ема, достар, алтыннан жасалған үйлер. Oh my God, давайте үйге кіріп көрейік. Ал, так, oh my, мынау деген игровой компьютер емес па? Алып кетейікші өзімен бірге. Так, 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 окей, алып кетейік, пофиг маған. Так, ема, достар, алтыннан жасалған төсек. А, ема, че за алтын? Так, алып аламыз, алып аламыз, барын алып алайықшы мында. Так, мына осы заттардың барын алып алайық. Давай, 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 давай. Так, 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 тонап жатыр дейсің ғой. Ема, так, жақсы онда. Ма, че за жер екен? Барында корона бар басында. Ема, бай ма, не мыналар? Так, окей, бастық бай мені шақырып жатыр деген. Так, ема. Так, Дендрон, Дендрон, сен менің үйіме қош келдің, сен менің үйіме қош келдің. Мен саған өте өте бір просьба бар, көмек сұр, бір көмегің керек болып тұр жестко. Біздің қалайша еді, біздің мирға, біздің мир бар, бай деген, бай адамдар мир бар. Сол мирға бір дәу құбыжық шабуыл жасады. Сол құбыжықты жеңсең, мен саған өте өте көп алтын беремін. Өтінемін, көмектесші, бізді өлтіруі мүмкін, көмектесші, өтінемін. Так, че то мен, достар, білмеймін ғой, түс па, түс емес па? Че то, достар, мен вообще дым түсінбей жатырмын, вообще не болып жатқанын, вообще не болып жатқанын вообще түсінбей жатырмын, вообще че за фигня. Так, окей, достар, көмектесіп көреміз бұны, бұған көмектесіп көреміз. Ойбай, мен жынды мына, көмектесіп көреміз. Давайте, достар. Сундукта, короче, заттар бар, сундукта заттар бар дейді. Давайте, достар, тезектеп, тезектеп жейік, зато бізге өте көп алтын беремін дейді. Давайте, достар, онда біз қазір уже жартысын алып алдық өзіміз. Ема, достар, қараңыздар, қаншама тамақ, қаншама алтын. Давайте үстіне киіп аламыз, осы броняны киіп алайық. Давайте, достар, щит бар екен, даже щит. Қара, тамақ, анау мынау щиттар бар екен. Ема, вообще деген қазір мен жестко болайын деп тұрмын ғой, достар, жестко. Давайте, кеттік. Ал порталға барамыз. Портал осының үстінде деген. Ема, че за броня бұл деген? Так, окей, портал бұл үйдің үстінде деген. Давайте біз қазір сол порталға барып көреміз. И мінекей, достар, осы портал тұр. Біз қазір осы порталға баратын боламыз. Давайте енді лайктарыңызды басып кетейік. Давайте, достар, лайктарыңызды күтіп жатырмын. Давайте, лайктарыңызды басып кетейік. Ендеше кеттік. Ал, так, oh my God, қараңыздар, портал. Так, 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 че за фигня, не болады екен? Қазір көреміз, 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 көреміз. И давай, давай, не болады? Қараңыздар, oh my God, қараңыздар, портал. Ойбай, не болып кетті? Так, осы жақта, иә, по моему, құбыжықта жеңуім керекпін, достар. Қай жақта құбыжықтар? Короче, бір қателеспесем, бір құбыжықта жеңуім керекпін. Ема, мынау, қараңдар, oh my God, шошқа бар ғой мынау деген, алтыннан жасалған шошқа. Ема, достар, еттерін қараңыздар. Oh my God, бұл немене? О, не болып кетті экранға? Мына кабанды қараңыздар. Ема, достар, уш, ема, достар, прикиньте, маған шабуыл жасап отыр ғой. Так, енді, достар, ана құбыжықты табу керек маған, ана құбыжықты табу керек. Так, сол құбыжықты қазір біз тауып көрейік. Достар, мен ана, по моему, бастықты таптым. Ема, маған атака жасап отыр, қараңыздар. Ема, анау босс, қараңыздар, жаңағы құбыжық. Ема, прикиньте, достар, маған атака жасап отыр, прикиньте. Oh my God, ема. Ема, көрдіңіз ғой не деп жатқанын? Достар, осыны қазір жеңіп көреміз. Давайте, кеттік. Ал мә, саған керек болса. Так, ого, шеше, немене мынау? Ема, так, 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 осыны тез жеңейік. Ема, кет, бар, бері келші сен. Е, ешек болсын, көтін айыра ма сен? А, оба, түрін қарашы. Ема, ема, достар, осы бастықты, короче, жеңу керек деп жатыр маған. Давайте осы бастықты жеңеміз. Так, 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 тезіректеп, тезіректеп жеңейік мынау бастықты, тезіректеп. Ұр, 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 давай, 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 давай. Так, так, гп жеп аламыз. И, достар, біз қазір осы бастықты, айбай, айбай, ема, көрдіңіз ғой не істеп жатқанын? Ема, достар, базар жоқ, достар, базар жоқ. Кеттік, ал оны қайтадан жеңеміз мыналарды тезектеп. Давайте, давай, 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 аз ақ хп қалады, аз ақ хп қалады. Давай, и соңғы удар. Все, достар, жеңдік. Ема, достар, қараңыздар. Oh my God, достар, жеңіп кеттім, қараңыздар. Бас киім киіп алсам болады екен, достар. Бас киім киіп алайын ба? О, достар, қараңыздар, картоп қонай. Енді осы бас киім киіп алдым. Мен аналармен управлять ете аламын ба, мыналармен? Жатам, ей, братишкалар, ей, маған не үшін атаковать етесіңдер? Ей, е, маған бергенде ше, маған малявкалар, е, көттен айыра ма сендерді? Бергенде ше, бергенше, жын екен ғой. Жарайды, достар, осыларға тиіспей ақ қояйын, уақытым жоқ, оларға уақытын құртып жүргім келмейді. Енді, достар, енді осындай видео болды. Егер де осындай видео сіздерге ұнаса, давайте, лайктарыңызды басып, арнама тіркеліп кетейік. Достар, давайте енді 2000 подписчикқа тезірек жинап тастайық. Достар, сіздерге жаңа айтып қойған болатынмын, 2000 подписчикқа жинап тастайық деп. Енді 2000 подписчикқа жинай аламыз деген ойдамын. Енді сіздермен болған мен, Дендрон. Келесі кездескенше.